Сынсыз арман кірген соң санаға, жолым түсті Семей деген қалаға. Адамдардың арасында отырған, көзім түсті үлкен бір ағаға. Ау бауырым, деді маған бері кел, осы сені ақын дейді мына ел. Ақын болсаң, жаман салдың тағдырын, өлеңдетіп жас ұрпаққа жырлап бер, деп қария маған сауал тастады. Көз келмей қасындағы басқаны, шамаң жетсе жазам ата, айт дедім. Бір күрсініп шалда сөзін бастады. Бір кездері мен де өзіңдей жас едім. Бастық болдым, бір совхозда бас едім. Байлық бақыт мына менде болатын. Арақ іштім, күнде түні мас едім. Қамын жемей жанын жедім халықтың, отбасыма талай ойран салыппын. Әйелімді сөзге тартып бір күні. Мен үйленем дедім, сенен жалықтым. Кетті әйел, кетті бала шағада. Мен үйлендім, басқа жанға табанда. Екі ұлы бар, бір әйелді әкелдім. Ми жоқ болса, қиын екен адамда. Бірінші әйел сол кеткеннен хабарсыз. Үйдің сәні болмай кетті оларсыз. Тым болмаса, ұл қызымды көруге, бір рет іздеп барған жоқпын мен арсыз. Бар байлағам екі өгей балада. Тоқалыммен тұрып жаттым қалада. Уайымсыз арақ ішіп жүргенде, талай-талай жылдар өтті арада. Мен шал болдым, кемпір болды тоқалым. Баурап тартып ағарыпты сағалым. Сонда дағы тоқтамадым шөлде. Жоқ ау шырамнан менің обалым. Ауруменен қарсалы бақтаңда, жарты жылдай төсек тартып жатқанда. Тоқалымның сын сағатты жетті де, о дүниеге сапарын аттанды. Ашуланды екі өгей балада. Кім араша түсер енді араға, шешемізді мына сенсің өлтірген, деп жармасты екеуі де жағаға. Не деймін мен өгей болған балаға, жара салды жүректегі жараға. Көзімізге көрінбей кет алқашал деп, аш-жалаңаш қуып шықты далаға. Содан бері қаңғып жүрмін қалада. Кей күндері қонып шығам далада. Өз түбіне өзі жеткен ақымақ, мына мендей мейсіз адам болама. Өз ұлым деп іздеп бардым қалаға. Тосып бардым күні артқан арқамда, бірақ одан еш қайыр болмады. Жылауменен өткіздім ау әр таңда. Қайтып барар бетім бар ма ауылға, қарамайды ағайында бауырда. Міне менің өтіп жатқан тағдырым, сабақ болсын жас ұрпаққа қауымға. Осындай мен болып жүрмін масқара. Өкінемін, басым дұрам тасқа да, мына менің тағдырымды тәңірім. Бере көрме басқаға. Деп қария сипап тұрды бетімді, өткеніне жылап тұрып өкінді. Қоштасарда қолымды алып құшақтап, атын атап, жазбауын өтінді. Ай шіркін, қайран өмір сан тараудан құралған. Қарияндың тілегінде осы еді. Кейінгі ұрпақ сабақ алсын жырымнан. Ағадыл ағайдар. Өмірдің құт тірлігі бітпес болдай, кей арман жеткізбейді, кейде самғай. Қашсаң да жүгірсең де сынақтар келеді екен, бірінен бірі қалмай. Түңілме көтер биік еңсеңді, жылдар ағып жетелейді сені. Би ұста бойыңды көтеріп жүренді, айта берме, ойлай берме өткенді. Кім не демейді өз жолыңмен жүре бер, өзге емес өзің үшін өмір сүре бер. Тура қара өмірдің шындығына, сенімен алға басып, мұңайма тек күле бер. Біреу мақтар, біреулер сынап өтер, жүрек мықты болса мұңда кетер. Сүрінгенде қайта тұрып алға бар.
Жанға медет сабыр менен төзімің, алға бастар адал ниет сезімің. Бақыт іздеп босқа бекер адаспа, бақыт деген бағаласаң өмірің. Кім не демейді өз жолыңмен жүре бер, өзге емес өзің үшін өмір сүре бер. Тура қара өмірдің шындығына, сеніммен алға басып, мұңайма тек күле бер.